Германияның банкрот болған Air Berlin компаниясының көптеген пилота бір уақытта ауырып қалды. Сондықтан 70-ке жуық әуе рейсін доғаруға тура келген. Бұл проблема негізінен Берлин, Дюссельдорф, Гамбург, Кёльн бағыттарына арналған сапарларға кері әсер етті. Air Berlin тамызда банкрот болған жариялады. Өйткені шығынға батқан оны Etihad Airways компаниясы қаржыландырмай қойды. Қазір немістің екінші авиациялық тасымалдаушысын Люфтганза тәрізді компаниялар сатып алу жөнінде келіссөз жүргізіп жатыр. Оның қорытындысы қыркүйектің 21-де жариялануы мүмкін.